Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында бокстан ересектер арасында өткен президент кубогы аяқталды. Қазақстан құрамасы 7 алтын, 4 күміш және 6 қола медаль еншілеп, турнирдің жеңімпазы атанды. Кездесуде оңайлыққа келген жоқ. Біздің Қазақстан командасы осылай бірінші орында туымыз биікте желбірей береді деп ойлаймын. Жалғыз бұл жарыста емес, алдағы Азия ойындары, олимпиада, әлем чемпионаттарында біздің алдымыздағы бокс ескен боксшыларымыз да, осы қазір бокс есіп отқан боксшылар, артымызда әлі жатқан жасөспірімдер де жаман жетістіктерге жеткен жоқ деп ойлаймын. Бокстан Қазақстан ұлттық құрамасының капитаны Данияр Елеусінов 69 келі салмақ дәрежесінде Сағадат Рахманқұловты жеңді. Ал 75 келі салмақта қолғап түйістірген Жәнібек Әлімханұлы ақтық сында украиндық боксшыны 3-2 есебімен тізе бүктірді. Сол әлем чемпионы бірінші ең ауыр жарыста енді қазір міне жақсы мықты жігіттермен шығып тәжірибе жинап жатырмыз. Енді осы тәжірибемен Алла бұйырса, Алла қаласа Азия ойындарында Қазақстанның көптен көпке жерлеріміз деген үміттеміз. 81 келі салмақ дәрежесінде рингке шыққан Әділбек Ниязымбетов өзінің командаласы Дәурен Елеусіновпен қолғап түйістірді. Дәл соққылармен қарсыласына дес бермеген Лондон олимпиадасының күміс жүлдегері қарсыласын 3-2 есебімен жеңді. Ең біріншіден еңбектің арқасы деп ойлаймын. Екіншіден бапкердің арқасы. Бапкерлеріміз сол рингке шыққан кезде сол қиын қателіктерді айтады, қалай істеу керек екенін айтады. Сол бапкерлердің арқасы деп ойлаймын. 91 келі салмақта қазақстандық Антон Пинчукке қарсы шыққан кубалық боксшы Луис Кардованың мерей үстем болды. Ауыр салмақта жұдырықтасқан Иван Дычко кубалық боксшыдан басым түсті. Бұл жарыстың деңгейі өте жоғары. Неге десек, көптеген елдердің мықты деген боксшылары келді. Ал енді ұлттық құраманы айтатын болсақ, біз Азия ойындарына дайындық есебінде бұл турнирімізді жігіттеріміздің кем кетігін басқа да бір тұстарын көруге әдейі мықты деген командалар шақырдық. Соның ішінде Азия құрлығынан мықты деген Өзбекстан, Филиппин, Таиланд, Моңғолия сияқты елдер келді. Бокс додасында Куба, Өзбекстан және Таиланд құрама командалары бір алтыннан қанжығалады. Жақын арада бас бапкер Мырзағали Айтжанов алдағы қыркүйек айында Кореяның Инчхон қаласында өтетін Азия ойындарына баратын спортшылардың тізімін жариялайды. Спортшылардың ордасы саналатын спорт академиясында жаңа скалодром ашылды. Салтанатты рәсімнен кейін жаңа спорт нысанын атлеттер сараптан өткізуге мүмкіндік алды. Ал артынша жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионатының жалауы желбіреді. Біз скалодромның ашылғанына өте қуаныштымыз. Қазіргі таңда елімізде бұл спорт түріне жақсы көңіл бөлініп жатыр. Енді спортшылар жаттығу жиындарын осы жерде өткізуге мүмкіндік алды. Сонымен қатар балалар да спорт үйірмесіне қатыса алады. Жаңа спорт нысанының жалпы аумағы 366 шаршы метрді құрады. Шаһарымыздағы білім ордалары арасында бұл ең үлкен скалодром. Бұның ерекшелігін жас спортшылар байқады. Алғашқы жарыста 120-дан астам спортшылар өзара мықтыны анықтаған. Жаңадан ашылған скалодромда спортшылар жылдамдық бойынша және туристік көп сайыста бақ сынауға мүмкіндік алды. Олжас Нұрасхан, Дана Хасенова, спорт жаңалықтары.